Это вы получите Насчет тестов, я не знаю. Мы сейчас сделаем это самое ему фильм Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін біздің вебинарды Ғани Байғалиұлы жүргізеді. Тақырыбы Кайдзеннің үздіксіз даму. Қош келдіңіз, Ғани. Қош көрдік, Балнұр ханым. Рахмет сіздерге шақырғандарыңызға. Бүгін вебинар қызықты өтеді деген сенімдемін. Балнұр ханым, бастай берейін ба? Ғани. Иә, тыңдап тұрмын. Бастай берсеңіз болады. Рахмет сөз бергеніңізге. Саламатсыздар ма, құрметті қатысушылар. Менің дауысым естіліп тұр ма? Плюс деген белгісін басып жіберсеңіздер чатқа. Құрметті қатысушылар, Дариға ханым бастады. Тағы да. Тек қана Дариға ханым естіп тұрған сияқты, иә? Қазір кішкене күте тұрайық. Жалпы мен көріп тұрсыздар ма, және естіп тұрсыздар ма, сол бір белгі қойсаңыздар. Қазір бастап кетсек, тоқтамай кетемін. Естіп тұрсыз. Тек қана екі қатысушы, үшеу. Тамаша. Сегіз қатысушыдан төртеуі. Шалына бастай берем. Тағы да сіздер қай қаладан боласыздар? Не бастаймыз, алла берсін. Қай қаладан боласыздар? Шықтай интернет өкінішке орай. Нашарлау, сондықтан менің сөзім кешігіп жатыр. Нұрсұлтан, Майра ханым жауап берді. Кіріп жатқан жаңа қатысушылар, сіздер қай қаладан боласыздар? Белгілеп жіберсеңіздер қай қаладан боласыздар. Қазір бастаймыз, алла бұйырса. Май сервистік компания Ақтау, тамаша. Қасқор машзауыт Ақтау, тамаша. Құрметті қатысушылар, маған берілген уақытты дұрыс пайдалану үшін қысқада және қызықты байтуға тырысамын. Мен өзім таныстырып кетсем, менің есімім Ғани Байғалиұлы.
Мен дипломда алған Кайзен тренер. Және де Кайзен үздіксіз дамудың құпиясы кітабының авторымын. Қазақстанда алғашқы қазақ тіліндегі Кайзен кітабы. Тағы бұйырса, тағы кітапта жазуға ниеттеніп жатырмын. Және де өзім үздіксіз даму компаниясының негізін қалаушысы. 2 жылдай болды компаниямызға жұмыс жасап жатқаны. Кайзен саласына 5 жыл болды. Нарқоз университетінің экономика ғылымдарының магистрім. Және де Кайзенге байланысты бірнеше мақаларын авторымын. Жалпы айта кетсек, мен өзім білімді Марғұлан Сетимбай ағамыздан алдым. Өйткені Марғұлан ағаның компаниясында 8 жылдай жұмыс жасадым. Және де Алмаю қабырғасында танымал бизнес тренер Жексен Васильевичтен осы кісінде білім алдым. Тағы да бір жылдай Кайзен орталығында білім алып шықтым. Біздің компания 2 жыл болды. Оған дейін мен Әлел Агро компаниясында жұмыс жасадым. Жұмыс жасауым Әлел Агро құс фабрикасында Кайзен тренер болдым. 2 жылдай Кайзен тренер болдым. Тағы да осындай жобаларым бар. Ол Нұрай жиһаз фабрикасында, Скади Алматы қаласында бұл спорттық бұйымдарды жалға беретін компания. Осыларға және де экспедициялық топ бар. Амат Эксплойер осы жерден ұйымдастырушы және Кайзен тренері болып жұмыс атқардым. Тағы да бізде әлеуметтік желіде жобаларымыз бар. Бұл Инстаграмда Кайзен тренер парақшасы, Телеграмда және Ютуб каналында Кайзен тренер каналымыз бар. Осы жақтан толық мәліметтер алсаңыздар да болады. Ал сонымен біз бастаймыз Кайзен дегенде. Жалпы сіздерге сұрақ, қалай ойлайсыздар Кайзен дегенде? Осыған жауап жазып жіберсеңіздер чатқа. Сіздерден білім болып тұр. Құрметті қатысушылар, мен дауысым естіліп тұр ғой деймін. Естіліп тұр, тамаша. Құрметті қатысушылар, сіздерге сұрақ, қалай ойлайсыздар Кайзен деген не? Осы сұраққа жауап берсеңіздер. Бұл ұйымның қызметін жақсарту тәсілдерінің бірі. Тамаша, тағы да қандай өздерінің нұсқаларыңыз бар? Үздіксіз даму. Иә. Тағы да құрметті қатысушылар. Егер де сіздер белсендірек болсаңыздар, осы вебинардан кейін бір кішігірім сыйлығым бар. Бұл Кайзенге байланысты чек-лист. Сондықтан белсендірек болсаңыздар. Кайзен постоянное улучшение. Тамаша. Майра ханым жазып жатыр. Білмейміз. Жақсы, онда бастаймыз. Кайзен деген бұл жалпы жапонның екі сөзінен құралған. Мынау кай және дзен. Дзен деген көпке танымал, бұл мағынасы дана, білім алу деген мағынаны білдіреді. Көбінесе Шығыс Азияда. Ол жерде до дзен, дзен, қазіргі Яндекс дзен деген осындай тіркеулер пайда болды. Бұл екі сөздің мағынасынан құралған сөз, оның мағынасы үздіксіз даму деп аталады. Кайзен тек қана фирмалар және өндірісте қызмет көрсетуде емес, ол жеке өмірде де қолданылып отыр. Жалпы Кайзен бұл мағынасы үздіксіз даму. Бұл процесті
өндірісті және өзіміздің жеке дамуға да қолданатын философия немесе бұны менеджмент деп атайды. Себебі кайдзен ол екі бөліктен тұрады, бұл философия және құралдардан, құрал мен әдістерден тұрады. Біз бүгін кайдзенның философиясымен өтеміз және бір құралын таныстырып өтіп кетеміз. Тағы алтын ережелер бар, уақыт жетіп жатса, Дэймонттың 14 принципін таныстырамын. Философиясына келетін болса, кайдзен бұл адамдарға құрмет және ресурстарға құрмет. Біле берсеңіздер, жапондықтарда, Жапонияда ешқандай ресурстар жоқ. Бірақ дегенмен де олар байыған мемлекет және олардың орман алқабы бойынша жапондықтар 60% орман өлкелерін сақтап қалған. Енді Қазақстанмен салыстыратын болса, келмейді, өйткені бізде ормандарымыз да дұрыс пайдаланып жатқан жоқ. Мысалы ретінде Алматы қаласында алманың бәрін шауып тастады. Өйткені бізде ресурстарға құрмет жоқ. Жалпы кайдзенның философиясы біріншіден адамдарға құрмет және ресурстарға құрмет болу керек. Өйткені бізде көбінесе қазақта мынандай жақсы сөз ысырап. Ол кезінде жақсы пайдаланды, бірақ қазір өкінішке орай бұл сөздің мағынасын жойып бара жатыр. Бүгін сіздерге осы ысырап туралы айтып беремін. Жалпы кайдзен бұл жүйе. Егер біз жүйені дұрыс жасасақ, ол дұрыс фирма немесе дұрыс адам деп айтуға болады. Өзгеріс жүйеден басталады. Кайдзен бұл 80%, 98% жүйе, 2% адам іс-әрекетіне байланысты. Мысалы келтірсек, компаниялардың қателіктері көбінесе біз қызметкерлерден көреміз, ол негізі дұрыс емес. Себебі бұның жүйесі дұрыс қойылмағандықтан. Егер де мысалы кайдзен жүйесі қойылған фирма болса, бірінші қызметкерлерден көрмейді, ол жүйеден іздеп табады. Кайдзенде 5 почему деген құрал бар, немесе қазақша 5 неліктен, ол осы құрал арқылы проблемаларын табу арқылы жүйеге келтіреді. Жалпы мысал ретінде қараңыздар, нәрде ВАЗ-2107 мен Toyota Corolla-ны мысалға алдық. Біреу ресейлік машина, екіншісі жапондық машина. Мына ВАЗ-2107-де қандай өзгерістер көріп тұрсыздар, құрметті қатысушылар? Соң жауап берсеңіздер. 82-ден 2005-ке дейін қандай өзгерістер пайда болды? Нұрлан Мырза мен Лиза ханым жазып жатыр. Базаланмай қалған. Тағы қандай өзгерістер көріп тұрсыздар? ВАЗ-2107-те. Яғни шамалы дейді. Яғни шынымен де ВАЗ-82 жылдан 2015-ке дейін өзгерген жоқ. Тек қана түстері ғана болмаса, мына суретте ішкі құрылысы шамалы өзгерген. Ал енді қараңыздар, Toyota Corolla 82 жылдан 2015-ке дейін күрт өзгерді. Бұның себебі Toyota компаниясы алғашқы компаниялардың бірі ретінде осы кайдзен жүйесін қолдана бастады. Қуаттылығы артқан кішкене шамалы жаңа ВАЗ-2107-те. Бірақ енді қарасаңыз, Toyota Corolla күрт өзгеріп кеткен. 82 мен 2015 салыстырсақ, жер мен көктей. Өткені әр шығарылған моделінде, мысалы Toyota Corolla-да, ол жаңа сыртқы бейнесі болсын, ішкі жаңа қуаттылықтары, керекті жаңа датчиктерін қосу арқылы халыққа өте ыңғайлы қылып жасалған. Мысалы дейік, сізде ақшаңыз бар, қай машинаны алушы едіңіз? Жаңағы 2107 ма, немесе Toyota Corolla ма? Көбінесе осы Toyota Corolla алған ыңғайлы. Өйткені ВАЗ-2107 82 жылдары өз уақытысында ыңғайлы болған шығар. Қазір де былай жүреді, бірақ ол қазір ыңғайсыз. Ол жерде кондиционер де жоқ, пешкісі дұрыс істемейді, тағы да датчиктер жоқ. Ал Toyota Corolla-да көптеген
датчиктері бар, өте ыңғайлы болып жасалған. Иә, комфортта бар. Жаңа жол жүрісінде де, мысалы, қазір қазақ мәшесі деп атайды, себебі білесіздер, біздің жолдарымыз неше түрлі, жаңа шұңқыр. 21-ні жетте шұңқыр басып кетсе, ол байқалады. Тайт қаралы шамалы ғана. Иә, дизайнда барлығы өзгерген. Бұл дегеніміз, ВАЗ 2107 2015-ке дейін кайдзен жүйесін қолданбаған. Ал Toyota Corolla бұл екінші инженер соғыстан кейін осы кайдзен жүйесін қолдану арқылы үздіксіз дами берген, әр процесін дамыта берген. Біле берсеңіздер, 16 секундта жаңа Toyota компаниясының конвейерінде жаңа бір машина шығып отыр. Ойланыңыздаршы, 16 секундта бір жаңа машина шығып отыр. Қандай керемет, иә? Өйткені бұл барлық процесті күшейтуге уақыттарын жұмсайды. Тана мұндай қызықты жайт бар. Toyota компаниясында 2 секунд немесе 1 секунд өзгерткен үшін тоқтатып, жаңағы кайдзен команда деген бар, соны келіп шақыртып, жаңағы өлшеу арқылы өзгертеді. Бұл нәтиже өткені секунд ол сағат, минут қайналды, минут сағатқа, сағат күнге күн, бұл айға айналады, ай жылға айналады. Сондықтан әр секунд маңызды болып отыр. Кайдзен жүйесі ол тек қана өндірісте емес, ол жеке өмірімізде де қолдануға болады. Жеке өмірде бір инструмент айтып кетемін сіздерге. Ол жалқаулыққа қарсы 1 минуттық әдіс деген бар. Мысалы сіз физикалық жаттығулардан бастаңыз, 1 минут, күнде 1 минут. Істеп жасау арқылы сіз дағдыға айналасыз. Сіз үздіксіз дами бересіз. Жалпы мағынасы қадамнан қадам үздіксіз даму. Жалпы кайдзен мақсаттары бұл сұрақтарды жою. Біздің керемет сөзіміз бар, абстрап деген. Солармен таныстырамын қазір. Шығындарды азайтады. Компанияда көптеген шығындар бар, біз көзге көрмейтін. Әрине кайдзен жүйесін Гүлнәр ханым жазыпты. Кайдзен жүйесін қолданбай да дамуға болатын шығар. Мүмкін нәтижесі соншалық зор болмас, бірақ дамуда мысалдар бар ғой. Әрине Гүлнәр ханым, кайдзен жүйесін қолданбай да дамуға болады, бірақ кайдзен жүйесі арқылы сіз қойған мақсаттарыңызға, армандарыңызға оны жете аласыз. Өйткені оның құралдары өте мықты. Қазір осы сабақ барысында сіздерге түсіндіремін. Жалпы кайдзеннің осы мақсаттары мынандай: сұрақтарды жою, шығындарды азайту, өндірістік міндеттерді минималды күшпен орындау. Бізде өкінішке орай айқайлап немесе штрафпен сөйтіп ғана орындатқызады. Мына жерде минималды күшпен әр қызметкер өзінің жұмысын орындау арқылы жұмыстарын өзгертеді. Сапа бойынша тәртіптер сақтау, жұмыс орнының қауіпсіздігі ең бастысы осы болып тұр. Жұмыс орнының қауіпсіздігі. Өйткені адам ресурсы өте маңызды. Мен мысалы қазір 8-ші компанияның кайдзен жүйесін енгізіп жатырмын. Мен алдымен кіреберіскенде барлық жаңағы қызметкерлердің қауіпсіздігін тексеремін, және де оның комфорттылығын, комфорттылығы бірінші асханамен және дәретханасынан байқалады. Егер асханасы нашар болып жатса, немесе кейбір үлкен өндірістерде асханасы жоқ болса, ол өз қызметкерінің құрметтігі жоқ. Сол сияқты дәретханасында да. Мысал ретінде енді жамандап жатқан жоқ, бұл факт. Мемлекеттік органдардың дәретханалары өте нашар. Өйткені құрмет аздау. Ал кайдзен жүйесі енгізілген болса, осы мемлекеттік органдары бұндай нюанстар болмайтын еді. Тәжірибені ескеріп отырып, келесі бағыт, тәжірибені ескеріп отырып, жаңа өнімдерді әзірлеу, жеткізушілерді басқару, функционал басқару менеджменті, арасында жаңа тайм менеджмент, осылар кіреді, және қажет сапаны қамтамасыз ету. Жалпы кайдзеннің енді тарихын айтып кетсек, содан кейін сіздермен құралдарын таныстырамыз. Біле берсеңіздер, Жапония 2-ші соғыс кезінде жағдайы күрт нашар болды, себебі 2 бомба тасталды, Нагасаки мен Хиросимаға тасталған салдарынан көптеген өндірістік фабрикалар жабылды. Және ол жағдайлар нашар деңгейге жетті жапондықтар. Бірақ дегенмен
Американдықтар келіп көмектесу арқылы өздерінің жүйесін үйретті. Осын алғашқылары компаниялардың бірі Toyota компаниясы болды. Мына суретте осы алғашқы американдық Эдвард Даймонд пен Джозеф деген кісі екеуі келіп кайзен жүйесіне дейін бір жүйені үйретіп кетеді. Бұл жүйе өндірістік сапа циклы бойынша. Бұны алғаш рет Генри Фордтың жүйесін алып жапондықтарға үйретеді. Қарап тұрсаңыздар, 21-ші жылы Осака қаласында Жапонияда жүйретіп жатыр. Осылардың арасында мықты компаниялар шығады. Олар білесіздер, Sony, Honda, Nissan, Toyota, Mitsubishi осы компаниялар басшылары отыр арасында. Сонымен негізі кайзен жүйесі түпкі жері бұл американдықтар болып тұр. Осы 47-ші жылдан бастап негізе бастады жапондықтар көмек ретінде. Жапондықтар алып кетіп көптеген мықты компаниялар құрады. Ол сол жаңа айтып кеткендей Toyota, Sony, Honda мықты компаниялар құрады. 200 жылдан соғыстан бері басталып келді. Қазір мысал ретіне қарасақ, жалпы жапондықтың тауарлары өз сапасы өте жоғары. Және бағасы жағынан тиімді болып келеді. Ол жаңа машинасы болсын, жаңағы үй тұрмыстық техника болсын, барлығы қолжетімді және сапалы болады. Себебі олар 2-ші соғыстан бері кайзен жүйесін енгізіп жатыр. Егер де бізде Қазақстан компанияларға кайзен жүйесін енгізсек, бізде көптеген өнімдер, мейлі ол сапа болсын, ол жаңағы қызмет көрсету саласы болсын, осындай салалардың біздің сапалы жағын жоғарылатамыз. Ол мысал ретінде жаңағы қонақ үйлердің қызмет көрсету сапасы, біздің шығарып жатқан өнімдеріміздің сапасы жоғары болатын еді. Дегенмен көптеген қазір Қазақстан компаниялар кайзен жүйесін енгізіп жатыр. Олардың бірі Қазмұнайгаз, Қазақтелеком, көбісі осындай ұлттық транскомпаниялық компаниялар енгізіп жатыр. Оған қоса жақта кішкене қатып жатыр. Плюс деген белгісін басып жіберсеңіздер, арай жалғастырайын. Жақта кішкене интернет нашарлау. Тамаша. Арай жалғастыра берейін. Сонымен осы Дейминг, жаңа Жозеф деген екі кісі олар уақытында Американың жаңа армиясының әскери бағыттарын мысалы жаңа танк болсын немесе ракета шығарғанда сапасы жағынан көмектескен тренерлер. Осы аларыңызда біреу тұрған ол Эдвард Деминг. Осы екі кісінің тәжірибесін ескере отырып американдықтар Жапонияға жібереді. Жапондықтарға өзінің тәжірибесін бөліседі. Жалпы негізі американдықтар көп зерттеді. Олар өздері мықты ғалымдардың жүйесін қолдана бастады. Оның біреуі Генри Форд болды. Генри Фордтың әйгілі атағы шыққан конвейерлік жүйе отыны, сосын шоқыр деген кісілердің еңбектерін тағы көп деген американдық. Сонымен қоса тағы да Совет үкіметіндегі мықты кісілердің еңбектерін қосты. Ол жаңағы Гастев деген кісі болған. Біле берсеңіздер, тарихта коллективизация совхоз деген болды. Бұның авторы Гастев деген кісі болған. Осының құралдарында қолданды. Американдықтар кеп жапондықтарға үйретеді. Жапондықтар бұны алып кетіп, өздерінің жан жақты мықты құралдарын қосады. Ол жаңа Израильден болсын, жаңа Совет үкіметі болсын,
Америкадан болсын, мықты құралдарын қосу арқылы тағы өздерінің философиясын қосады. Біле берсеңіздер, самурай деген өздерінің бірін принциптерін қосу арқылы осындай кайдзен жүйесін пайда болады. Бұның кайдзен жүйесін пайда болуы негізгі атасы осы алдарыңызда тұрған Масаки Имай деген кісі. Бұл бүкіл жаңағы Toyota'da болсын, Sony'da болсын көптеген заводтарды зерттеу арқылы жинап кітап жазады. Бұның атын алғашқы кітаптың аты кайдзен, және кайдзеннің кітабының жалғасы Гемба кайдзен 80-ші жылдары әйгілі бола бастады. Ең қызығы қараңыздар, осы кітап шыққаннан кейін 90-шы жылдары небәрі бір 8-10 жыл өткеннен кейін американдықтар келіп осы жүйені қайтадан өздеріне алып келеді. Американдықтар бұны атауын Lean Technology немесе Lean Manufacturing деп атауын қойды 90-шы жылдары. Бұлай қарап тұрсаңыздар, американдықтар жапондықтарға беріп, қайтадан жапондықтарға алып отыр. Бірақ атын Lean Manufacturing деп атауын қойды. Оның мағынасы сүттегі қаймақ деген мағынаны білдіреді. Бірақ дегенмен Lean мен Kaizen айырмашылығы мынадай жатыр. Американдықтар өзінің менталитетіне сәйкес философиясына қатты мән бермейді. Олар ақшаны тез табу, мықты құралдарын алғанда, бірақ философия жағынан аз алған. Ал қазір мен сіздерге таныстырам, жапондықтарының философия жағында қандай ережелері бар. Осыны қолданады көбінесе жапондықтар. Ал американдық лин ол көбінесе қолданбайды. Былайша айтқанда, лин ол қысқа мерзімді жобаларға жету үшін қолданады, ал кайдзен ұзақ мерзімді жетістіктерге жету үшін. Мысалы қазіргі Toyota компаниясы ол 90-шы жылдардағы жоспар бойынша істеліп жатыр. Ойлаңыздар, қазір мысалы Марсқа бағындыру үшін Toyota компаниясы арнайы машиналар жасап жатыр. Олар 2035-2030 жылдары ұшайын деп жатыр. Небәрі 10 жылға алдын ала жоспарлап қойған. Осындай жапондықтар атасы деген себебі осы кісі кітап жазғаннан кейін аты шыға бастады. Қазақстанға бұл кайдзен жүйесі Ресейден келді. Ресейліктер осы кітап шыққаннан кейін тура жан американдықтар сияқты өздерін тәуелсіз алды 90-шы жылдар Совет үкіметі ыдырағаннан кейін олар көшеді. Осы кітапты көшіріп атын бережливый технология деп атауын қойды. Қазақша үнемді өндірістеп. Негізі кайдзен бұл өндірісте ғана емес, ол жеке өмірде де қолдануға болады. Бұл қарап тұрса, өзіміздің қазақта Абай атамыз айтып кеткен кайдзен жүйесін. Ақырын жүріп анықпас, ебегін кетпес далаға деген. Біз үлкен жоспарымызды кіші жоспарға бөліп тастаймыз. Қадам-қадамдарға бөліп тастаймыз. Осы қадамдар арқылы жұмыс жасау арқылы біз жетістіктерге жетеміз. Есіп тұр ғой, белгілер қойып қойсаңыздар. Тамаша, Ира ханым. Ал енді сіздермен мен құралдарымды таныстырамын. Құралдар. Жалпы жұмыс түрлері үшке бөлінеді. Құндылықтарға, жасыл ысыраптарға және айқын ысыраптарға. Жалпы ысырап деген білесіздер, ол бекерден кеткен материалымыз, немесе бос уақыт, осының барлығы ысырап деген мағынаны келтірді. Жапондықтар бұны муда деді, орыстар бұны потери деді. Жалпы шығын десек, оған сәл келіспейді, сондықтан біз ысырап деп аударылсақ, мағынасы жақсы келеді. Тағы қызығы, түріктер бұны ысырап деп атайды екен. Біздің жаңа ысырапты олар ысырап деп атайды екен. Жалпы жұмыс түрлері үшке бөлінеді, бұл құндылықтар, жасыл ысыраптар және айқын ысыраптар. Құндылықтар дегеніміз бұл тапсырыс беру үшін талаптарын орындалған жұмыстар, немесе қызмет осылар жатады. Жасыл ысыраптар бұл ресурстарды тұтынатын жұмыстар, өнімге құндылық қоспайды, бірақ құндылық құруға сөзсіз әкеледі. Ол біз мысалы клиент алып келу үшін маркетологтарға ақша жібереміз, уақытын жібереміз.
Бірақ оны біз алып тастай алмаймыз. Тағы да үшіншісі бар, айқын сұрақтар бар. Ресурстар тұман, өнімге құны қоспайтын жұмыстар. Біз бұны алып тастай керек, айқын сұрақтар. Мінекен, біз құндықтарды құра бергілікпіз. Жаңа клиенттерінің талаптарын орындай бергілікпіз. Мысалы жаңа Toyota Corolla сияқты, олар клиенттермен кері байланыс жасайды. Мысалы қазір 70-ші Camry шықты, енді дайындалып жатыр, ол 80-ші Camry. Олар алдын ала кері байланыс сұрап жатыр. Сіздердің ойларыңыз қандай, не қосқыларыңыз келеді деп. Мысалы 70-ші Camry мен 30-ші Camry-дің айырмашылығында мынандай бір не бар. Мысалы 70-ші Camry-де беспроводной зарядка бар. Ол да 20-ші Camry-де бар. Иә, сондай ғой. Беспроводной зарядка. Өткен заман талабына сай. Ең қызығы тағы Toyota басқа әлемге бір жақсы жаңа қалып келген бұл бастаканниктер. Бұл 70-ші жылдары Toyota-да ең алғаш рет бастаканник жасаған ғой. Жаңағы бутылка немесе стакан салатын арнайы. Содан кейін басқа машиналар көшіре бастады. Негізі жаңа технология, жаңа идеяларды осы Toyota компаниясы алып келеді басқа машиналарға. Себебі бұлар құндылықтарын арттырады. Ал енді қараңыздар мына диаграммада біз жасыл сұрақтарды оңтайландыру қажет. Оптимизировать ету керек. Барынша қысу керек. Ал айқын сұрақтарды біз мүлдем жойып тастау керекпіз. Оған мысал ретінде қараңыздар мына келесі диаграммаға. Мына жерде товар тұрса, құндылықтарда бізге қандай сұрақтар? Но 100% болса, оның 70%-ы біз көрмейтін сұрақтар бар. Оның 8 түрі бар. Қазір сіздермен таныстырамын. 8 түрін жою керекпіз. Және жасыл сұрақтар бар. Ол жаңағы маркетологқа немесе бір акцияға кеткен ақшаларымызды шамамен қысқарту. Бірақ ойлап қалмаңыздар, бұл жұмыскерлердің ақшасын қысқарту деп. Кайдзен оған қатты қарсы. Және де жұмыскерді жұмыстан шығаруды оған қарсы. Олар былай жасайды. Адам, мысалы, маркетологқа келді. Ол жұмысын атқарамаса, ол маркетологты адамды басқа жерге жібереді. Орнынан ауыстырады. Сол арқылы өзінің бір жақсы құндықтарын табу арқылы ол жақсы жұмыс істеп кетуі де мүмкін. Кайдзен мақсаты былай да, мысалы қараңыздар. Но дәстүрлі менеджменттегі компаниялар олар шығын үстіне өздерінің маржасын қосады. Сондықтан тауарлары қымбат болып шығады. Ал кайдзен олар шығындарын азайту арқылы өз маржасын қосады. Бірақ қарап тұрсаңыздар, мына жерде көп пайдалы кеп тұр. Өз маржасы көп. Өйткені олар сұраптарын және шығындарын азайтты. Бізге көзге көрінбейтін 8 сұрап бар. Қазір сонымен таныстырамын. Естіп тұр ма? Тағы да сұрақ қойып өткені. Мына жақта интернет өте нашарлау. Плюс деген белгін қойып қойсаңыздар. Құрметті қатысушылар. Қазір қызықты құралдарына келдік. 8 сұрақ бар. Бұл өмірде де жұмыста да көп кездеседі. Бірақ біз байқамаймыз да. Осы сұрақтарды жойсақ, үлкен жетістікке жетуге болады. Құрметті қатысушылар, плюс деген баға естіліп тұрса. Естіліп тұр ма, жоқ па? Хорошо, есіп тұр. Алып кеттік, сонымен бірінші сұрақтың түрі бұл артық өнім сұрағы. Тапсырыс берушінің өнімдерін сұраныстары көп. Мысалы, мынандай
компанияға мысалы мен сұрадым 100 штук нан шығарып беріңіздер деп жаңағы нан шығаратын зауыт бірақ ол 150 нан шығарды 50-ін сатып жібереміз деп ойлады ол 50 нан өтпегеннен кейін ол тұрып қалады кейін ол сұрап болады сондықтан біз жаңағы тапсырыс беруші сұраған көлемде біз өнім шығару керекпіз мынандай оқиға болған ол 80-ші жылдары Ford компаниясы 3 миллиондай Ford шығарады ал Toyota компаниясы ол да 3 миллионнан астам Toyota шығарады бірақ Toyota-ның барлық машинасы өткізеді ал Ford компаниясының жаңағы 3 миллионнан 500 мыңы өтпей қалады оны акцияға салады бүйтіп-бүйтіп әйтеуір өткізеді ең соңында 100 мың машина қалып қалады Ford оны білесіздер ме 100 мың машина не істеді өтпегеннен кейін алады да оны бульдозермен басып қайтадан оны басқа маркасын шығара бастады ол шыныменде осындай оқиға болды өйткені олар біріншіден нарықты зерттеген жоқ екіншіден олар шығара берді өтеді деп ойлады және үшінші себеп бұл мұнай кризисі болды 80-ші жылдары ал Toyota компаниясы алдын ала дайын болды олардың машинасын өту себебі бағасы тиімді болды екіншіден объемдары аз болды Фордтар білесіздер ол 3.0-ден бастап сол заманда 6 объемға дейін машина шығарылды ол белгілі мустанг машиналар форд мустанг ал тойоталықтар аз дайын көлеммен 1.8 көлем 2.4 3.0 көлеммен машиналарын шығарды осы арқылы Toyota машиналары тез өтті әлемде ал американдық машиналары 100 мыңдай өтпегендіктер олар алды да қайтадан бульдозермен мыжып тастады бірінші сұрақ артық өнім сұрағы біз артық өнім жасамау керекпіз мысалы үйдегі мысал келтірсек артық тамақ жасап қойдық ондай болады иә артық оны ертесін жейміз жемеген тамақты оны лақтырамыз немесе жаңағы көршілерде иттер бар соларға бере саламыз мұның себептері алдын ала тым аса сатып алуы немесе алдын ала көп жасауы сұраныста болмауы жаңағы материалдың сапасы төмен болғандықтан осылай біз артық өнім ысырабына ұшыраймыз бұл түсінікті иә келесі сұрақ артық қозғалыс ысырабы бұл жұмыста көп кездеседі ол мысал ретінде жаңағы цонға барсақ та артылып жүреміз жұмыста да осындай көп кездеседі бір затты алу үшін ана ғимараттың арты жағына бару керек бізге біз ол уақытымызды жоғалтамыз үйде де болуы мүмкін мысалы пульт кухняға қоятын болсақ мысал ретінде пультті алу үшін кухнядан барып алып келу керек артық қозғалыс ысырабы бұл жұмыс орнының тиімсіз орналаспағандықтан осындай ысырапқа алып келеді себептері бұл жұмыс орнын ұйымдастырмағандықтан нақты жұмыс нұсқаулықтар болмағандықтан және жұмыстың салмағы көптігінен сіздерге мен кеңес беремін макдональдстың тарихи бір деректі киносы бар основатель деген соны көруге ұсыныс беремін қай жерге жазып жіберейін олар ресторандарын орналастыру үшін алдымен сызады ол жерде артық қозғалыс мүлдем жоқ сол сияқты жаңағы макдональдс сияқты KFC, Burger King бұлардың кайдзен жүйесін қолданады Lean Technology деген бар ғой американдық кайдзен жүйесін қолданады былай қарасаңыздар бір адам тұрады айқайлап тұрады иә заказ олар барып алып жемейді тек қана бір екі адам ғана бар жаңағы подносты апарып жүретін ал бірақ клиенттің күшімен қолданады керек адам келіп жаңағы заказ алып кетеді олар артық қозғалыс сұрақтарын мүлдем жойды және де олардың кухнясында жаңағы асханаларында артық қозғалыс жасамайтындай арнайы сондай условия жасағанда керек заттардың бәрі қол астында тұр жаңағы бургер жасап жатқан кезде артық қозғалыс сұрақтарын жойған осы үш компания
мысалға келтіруге болады, барып көрсетуге болады, артық қозғалыс жүрмейді олар. Келесі сұрақ. Тура артық қозғалыс сұрағы сияқты, енді артық тасымалдау сұрағы бар. Бұл көбінесе логистикаға өте пайдасы тиеді. Себептері анала жаңағы мысалы алдын ала тапсырыстың білмегендіктен мысалы көбінесе курьерлер шатасады. Олар артық жүріп кетеді, соның кесірінен олар бензинге ақша төлейді, өздерінің уақытын жейді. Ол себептер көп, тағы да жабдықтармен және жұмыс орындарының дұрыс орналаспауы, функционал бойынша жұмыскерлердің орналасуы. Мысалы мына суретте қарасаңыздар, завод тұр және қойма тұр. Қоймаға бар үшін былай айналып барады екен. Негізі қойма қасында тұрса, ол артық сұрағы, артық тасымалдау сұрағынан ұтатын еді. Мысалы Әлел Агрода былай шешті. Бізде жаңағы бестер артық Әлел Агро бұл тауықтың етінен жасайтын құс өнімдері. Біз қоймамыз 2 километр жерде орналасқан деді. Ол тағы да басқа бір фирманы жалдайтын 2 километр жерге күн дегенде бір 40 тонна, 60 тонна ет апарып сол жерге қоятын қоймаға. Былай есептесек, жылына әшейін тасымалдаудың өзіне 60 миллион теңге кетеді екен. Енді 5 жылда ойласаңыздар 300 миллион теңге былай кетіп жатыр. Енді қазір жоспарға алды, бұйырса сол фабриканың қасына үлкен қойма салайын деп жатыр. Проектісі 350 миллион теңге дейін болайын деп тұр. Енді 5 жылдан кейін өзін ақтайды. Солай тиімдірек біз отамыз артық тасымалдау сұрақтарын. Түсінікті, бір белгі қойсаңыздар, таяқта мен сейт ұсталмай тұр деп белгі көрсетіп тұр. Келесі сұрақтың түрі. Артық қорлар сұрағы. Бұл көп жағдайда кездеседі, ол үйде де болсын, фирмада болсын, осы сұрақтар көп болады. Өйткені біз шегін білмейміз, шегін білмегендіктен ала береміз. Ойлаймыз, ол акция болып жатыр, мысалы егер 8 сүт алып келдік, 8 литр сүт алып келдік. Оны қолданатынбыз бір аптада, мысалы 4 литр ғана. Келесі аптаға дейін қолданғанға дейін ол біздің сүтіміз ашып кетуден мүмкін. Ол енді айырамай жүреміз, ол бәрі уақыт кетіп қалады, негізі де. Сондықтан біз өзіміздің қорларымыздың шегін білу керек. Сол сияқты жаңа дәрілер. Дәрілердің несін білу керек, срогын білу керек. Сол кезде біз уақытысында және пайдалы аламыз. Кейбір кезде қымбат дәрілерді лақтырып жатамыз, өйткені оның мерзімі өтпейді. Сол сияқты бізде мынандай бір оқиға айтып берейін, артық қорлар сұрағы. Біздің фабрикада, Әлел Агрода, жаңа әк алып келеді, әк бар ғой, извеска. Жаңа қорларын дезинфекциялау үшін оны Ресейден алып келетін. Өйткені солай тиімдірек болды. Ол бізге әк қанша тонна, 40 тонна алып келетін бір фабрика. Біз қолданатынымыз 30 тонна келесі циклға дейін, тауықтар 50 күннен кейін қайтадан жанасы келу керек. Сонымен сол 30 тоннасын қолдандық, 10 тоннасының 2 тоннасын ғана қолдандық, 8 тоннасы бекерден бекер жаңбырдың астынан қалып, ол бізге жарамсыз болып қалды. Тауықтарға арнайы қорларын тазалау үшін осы әкті қолданды. Сондықтан келесіне біз 50 тонна емес, келесіне біз 32 тоннадай қолдана бастадық. Кіше математика дұрыс болмады. Қалған 10 тоннамыз сұрап болып кетті. Сондықтан біз келесіне 40 тоннадай әкті ала бастадық. 50 тонна емес, енді 40 тонна әк ала бастады. Сол кезде біздің қорларымыз әкте де
құртылмайтын еді және ол уақытында пайдалануға өте ыңғайлайтын. Мына белгі әр қордың өзінің белгісі болу керек. Минималды және максималды. Минималды дегеніміз бұл біз бара жатқан кезде қолданатын белгі. Мысалы, канцелярлық заттарды келтірейік. Қағаздар бар, А4. Офис айында 2 айға деп алады көбінесе. 2 айға 2 қорапты қолданады. Ол жаңа пачкасында бір қорапты 5 пачка бар, иә? Ал біз сол 5 пачканың ең төменгі 2 пачкасына белгі қойып қою керекпіз. 2 пачка алған кезде басқасына жаңа тапсырыс беру керекпіз. Осында белгілер болу керек. Егер де біз мысалы жаңа 2 қорап емес, келесінде 5 қорап алсақ, ол біріншіден жаңа 3 қораптың ақшасы, фирманың ақшасы материалдарға кетіп қалды. Біз сұрап жасаватырмыз. Ол оборотқа өзі минус болып кетеді. Сондықтан біз алдын ала білу керекпіз, қанша зат керек екенін. Көбісі былай істейді, фирмадан ақшалар алады да, материал заттар алып қояды, жұмыскерлеріне жаңағы керек кезде жалақысын төлемей отырады. Өйткені барлық ақшасы материалға кетіп қалды. Сондықтан әр қордың өзінің белгілері болу керек. Минималды, минимал болған кезде тағы келесі тапсырыс беру керек. Максималдан асып кетпеу керек. Максималдан асып кетсе, біздің жаңағы оборотта ақшамыз материалда тұрады. Біз өз жұмыскерлерімізге ақшасын беремей қаламыз. Оның себептері көп заттар сақтау өтеді. Көбінесе біздің апаларымыз солай еді, керек емес заттар жинай беретін. Даже біз әкеміз де солай ғой, гаражға керек емес заттар жинай беретін. Ол соның кесірінен ол ақшаға жаңағы қоймадағы орынға тағы да бір сондай қоймалы жасау керек болады. Мысалы керек емес темірлерді жинай бер, жинай бер. Ол керек емес темір орнына керекті заттар қойса, қойма алмайды. Сол сияқты бізде жаңағы киімдерге мысал келтірейік. Киім ала берді, қалай берді, біздің шкафымыз толып қалды. Тағы да бір шкаф алу керек. Ол да ақша. Егер біз өзіміздің жаңағы киімдерімізді жаңартып отырсақ, арасында қандай да болуы мүмкін, көп шкаф. Сол шкафтарды ашып алсақ, жаңа киімдер пайда болуы мүмкін, бірақ ол уже модадан қалып қалған, сондай немесе размері кеми қалған, сондай киімдер шығып қалуы мүмкін. Сондықтан біз өзіміздің киімдеріміздің қорларын білу керек. Мысалы бір сезонға деген сияқты ғой. Жалпы себептер осы бір келіпке емес, өндіру қарқына және акциямен сатып алу, осы кесірінен артық қорлар сұрабына ұшыраймыз. Түсінікті. Плюс деген белгі басып отырсаңыздар. Мына жақта сет кішкене нашарлау болып тұр. Есіліп тұр, иә? Изахан. Сондықтан біз артық қорлар сұрағын ұшырамас үшін біз өзіміздің мүмкіндіктерімізді білу керекпіз. Ол жаңағы шкафтың мысалы үйге керек. Сол сияқты үйдегі тоңазытқыштағы заттарға акциямен ала бердік, ала бердік, тоңазытқыштағы зат сыймай қалуы да мүмкін. Сондықтан алдын ала біліп алу керек. Келесі. Артық өнімді сұрабы. Қазақта бір жақсы сөз бар. Артық қылам деп тыртық қылдым деген осыған келеді. Мысалы қараңыздар, үйге 30-шы трубалы, пластикалық труба алып келу керек еді. Бірақ мен базарда таппадым 30-шы трубаны. Мен 28-шы трубаны алдым, үйге соны орнаттым суға. Бірақ мезеттен, технология бойынша солайды, мен бірақ 28-мен ұра салдым. Ладно, болады ғой деп, өзіміз ғой деп ше. Бірақ кенеттен давлениенің кесірінен атылады. 28-ші трубада атылады. Өйткені ол технология бойынша біз 30-ші труба болғанда атылмайтын еді. Сондықтан атылғандықтан мен қайтадан барып 30-ші труба алып ауыстырамын. Қараңыздар, мен қанша уақытын жоғалттым, иә? Жаңа 28-ші труба алу үшін бардым. Жоқ болғанда 28 ала салдым да болады дедім. Негізі олай болмау керек. Технология бойынша өзіміз стандарт бойынша жұмыс жасау керекпіз. Мысалы жаңа үйде 30-шы труба дегендіктен 30-шы трубамен алып келу керек еді. Сол сияқты жаңа зауыттарда солай. Ұра салады ғой,
Сол кесел сапасы төмен болады. Мысалы, ұн орны, бидай ұн орны, арпаның қос жері мүмкін де. Сондықтан нанның дәмі сапасы төмен болып кетеді. Сондықтан біз артық өнім өсіруге жол бермеу керекпіз. Оның себептері ол орындау процесінің технологиясын білмеуі, өндірістік циклын толық білмеуі, стандарттың жоқтығы және сапасыз шикізатпен жасағандықтан осындай артық өнім өсіруге алып келеді. Мысалы, тамақты сұрасаң, енді бір өзінің бір технологиясын береді, тамақта. Біз ол жоқтығынан басқа дәмдеуіштер қос жер мүмкінімізді, бірақ ойлағанда дәм шығады. Сондықтан әр өзінің стандарты болып, технологиясы болып, сізді артық өнім өсіруге алып келмейді. Келесі ең көп танымал ысырап бұл уақыт ысырабы. Уақыт ысырап көп жерде кездеседі. Әсіресе мемлекеттік органдарда ол бір документ алу үшін біз неге барамыз? Соңға барамыз, соңға күтіп қаламыз. Тағы да медицинаға барамыз, поликлиникаға. Поликлиникада отырып қаламыз. Уақыт ысырабы өте көп. Өйткені ол біздің уақытымызды ұстап отырады. Сол сияқты компаниялар айтады, 5 күннен кейін дайын болады сіздің тапсырысыңыз деп. Бірақ 5 күн емес, 8 күннен кейін бірақ жасайды. Келесінде клиент ол келмейді. Өйткені сіз уақытында жасамадыңыз. Ондай көп кездеседі. Көптеген компанияларда ең көп сұрағы осы уақыт сұрағында. Айтқан уақытында жасамайды. Бұл өзіміздің жеке өмірімізде де көп кездеседі. Мысалы, белгіледік уақытында онда кездесеміз деп. Біз бірақ анда нелерді ескермейді, пробка, жолда жөнде болып жатыр, бәрі ескермейдіктен біз сияқты тұрып қаламыз. Бұл көбінесе тайм менеджментке келеді, уақыт сұрап. Біз осы уақыт сұраптарын болдырмау керекпіз. Көбінесе өндірістерде уақыт сұраптарының себептері бұл операцияның жылдамдығы біркелкі еместігінен, узкая горлышко дейді. Мысалы, біреу тез істеп жатыр, біреу баяу істеп жатыр. Баяу істеп жатқан адам бір өнім шығарып жатқан. Сол узкая горлышко болады. Сондықтан біз оларды орналастыру керек. Басқа жылдам істейтін адам, ол баяу істейтін адамды басқа жерге ауыстыру керек. Басқа ол жерде аспай істейтін сондай жұмысқа ауыстыру керек. Келесі жұмыс орнының және құрал жабдықтар функционал бойынша орналасуы. Біз ойлаймыз, функционал бойынша бірінші оператор, сосын бухгалтер деген сияқты ол. А біз өзімізге ыңғайластырып орналастыру керек. Кабинеттерге мысал келтіруге болады бұл жерде. Келесі өндіріс күштің теңсіздігі, сосын партия мен өнім өндіруі. Toyota компаниясы басқа компаниялардан қарағанда олар былай жасайды. Конвейерді бірінші, мысалы Ford былай жасайды, Ford-тың бір моделін шығарып жатса, келесі күні басқа моделін шығарды. Ал Toyota компаниясы былай жасайды. Бір линияда, конвейер линияда Toyota Corolla отырады, келесінде Toyota Camry тұрады. Келесінде Toyota Prado. Сөйтіп шығарып отырады. Сол барлығы камерадан 16 секундта шығып отырады. Сондықтан біз уақыт сұраптарын жоюға тырысу керекпіз. Ол көбінесе фирмаларда көп кездеседі. Уақытында документ дайын болмауы, немесе бір жобаның дайын болмауы осы уақыт сұраптарын кесірінен. Келесі сұрап. Ақау сұрабы немесе брак. Көп кездеседі өзім шығарып жатқан жерлерде жинап қояды да, оны қайтадан балқытып, қайтадан жасайды. Кезінде Фрутай деген компанияға жұмыс жасадым. Олар бракованный соктары көп алып келді. Сөйтсе технология бойынша дұрыс қоспаған екен. Соның кесірінен ашып кеткен екен соктар. Сол қайтадан неге бочкаға құйып, қайтадан құйдық. Бұның себептері сапа бақылау учаскесінің болмағандықтан.
Әр ұйымда бір өз-өзін тексеру керек. Мысалы, жаңа технолог құйды, жаңа соны дайындады. Келесі процесс өтпес бұрын ол дәм көру керек еді. Ол былай жасай салды, соның кесірінен қараңыздар. Баклажкада шықты, бутылка, упаковкада кетті, көп ақша кетіп қалды. Сондықтан біз осы ысыраптарды алдын ала алу керекпіз. Осындай сапа бақылау учаскелері болу керек. Toyota компаниясында әр учаскесінде өздерін тексереді. Одан бір болдың жинады ма, тексереді. Арнайы шаблондар тұрады. Шаблоны өтті ма, сөйтіп келесі процеске кетеді. Сөйтіп құрастыру арқылы олар осындай ысырапқа алып келмейді. Бізде ең соңда ғана тұрады ОТК. ОТК негізі әр жерде болу керек. Отдел техникс контроля әр жерде болу керек, өз-өзін тексеру керек. Келесі нақты техникалық тапсырма болмағандықтан, ол жаңа шаблондар болмағандықтан, стандарттар болмағандықтан осындай сұрақ алып келеді. Тағы қызығы мотивация жүйесінің жоқтығынан. Ол басшы өзінің қызметкерлеріне айқайлау арқылы ол осындай сұрақтарға жол береді. Мысалы, айқайлап тұрады ғой, сен неге істемейсің, істе тез деп айқайлаған кесірінен сұраққа ұшырайды. Сондықтан біліксіз мамандардың кесірінен де өзінің жұмысын білмегендіктен сұрақтарға ұшырайды. Ол жаңағы технологияны білмегендіктен біз осындай сұрақтарға жібермес үшін стандарттар ойлап шығару керекпіз. Ол жаңағы бүкіл сүретімен жаңағы мысалы бутылкаға құйып жатыр, бутылканың наклейка қалай жабыстыру керек, бутылканың үстінде қалай тұру керек, барлығы сурет түрінде тұру керек. Сол кезде осындай ақау сұрағына алып келмейді. Қана қараңыздар, мотивация жүйесінің жоқтығынан. Ол бізде көбінесе фирмада істеп жатқан адамдар, ол жалақы алып жатыр, олар жалақысын алса болды. Олар әр өнімге, олар бәрібір де тек қана жұмыс істесе болды, ол сапасына маңызды емес. Сондықтан біз мотивация беру керекпіз өз қызметкерлерімізге. Ол білесіздер, team building арасында ең күшті жасаған адамға біз грамота беру керек. Грамотадан бөлек ең жақсы жасалған адам деп плакат іліп қою керек. Ол көбінесе McDonald's, KFC, Burger King, Sony, Toyota бұрынғы біздің совет үкіметінде қолданған мотивациялық жүйе. Біле берсеңіздер, киноларда көрсетіп тұрады, самый лучший сантехник, третьего разряда, бірінші Костя там. А Костя келесінде ол өзін мақтанышпен жұмыс жасайды. Сондықтан бізде осындай плакаттарымыз тұру керек. Ол мейлі там 5 адам болсын, жаңа фирма 2 адам болса да, бір-бірімізді мотивация беріп тұру керек. Түбінде бізде осы ақау ұстарабына алып келмейді. Есіл тұр ғой, түсінікті ғой бұл сұрап. Қазір соңғы бір сұрағым қалды. Өте мощный сұрап. Запись вебинар на русском языке доступен. Это вопрос к ведущим, пока мы на казахском. Құрметті қатысушылар, белгі қойсаңыздар. Қазір 8-ші сұрақ бар, өте қызықты. Ол фирмамызға өте көп келіседі. Тамаша. Но 8-ші сұрақ, бұл жаңадан шыққан сұрақ, мен жаңа айттым. Жапондықтардан американдықтар көшіре бастады. Жаңа Lean Technology деп. Сол Lean Technology-ға бір үлесін қосқан тренер Джеффри Лайкер осы 8-ші сұрақты ойлап шығарды. Негізі дәстүрлі 7 сұрақ жапондықтардың, яғни 8-ші сұрақты осы Джеффри Лайкер ойлап шығарды. Қазіргі біздің коллегаларымыз айтады, қазір 11 сұраққа дейін барды деп. Қазір мен сіздерге 8-ші сұрақты таныстырамын. 8-ші сұрақ бұл адамның тиімді қабілетін пайдаланбау сұрағы. Бұл не дегеніміз?
Adamın kabiliyetliliği her türlü bol mümkün. Mesela o buğaltarlık bilimi var, bırak o kreativti adam bol mümkün. Sonuçta biz o adamda alamızda маркетология немесе креативті PR менеджерлерге орын ауыстыру керек. Өйткені оның қабілеттігі сода болып тұр. Тағы мынандай бар. Әр адамның өзінің бір мықты қабілеттіктері бар. Ол өз жұмысында істемеуі мүмкін. Ол мүмкін ол баяу істемеуі мүмкін. Біз жаңа айтып кеттім, орын ауыстыру керек. Ол мықты қай жерде қабілеті бар, соны ауыстыру керекпіз. Адамның диплом бойынша емес, адамның қабілеті бойынша орынларын ауыстыру керек біз. Я мен сіздерге жіберем. Сонда осы 8-ші сұрақ өте маңызды басшыларға өте. Өйткені бұл қызметкермен жұмыс жасағанда біз адамның қабілеті бойынша жұмысқа қабылдау керек. Қызыл Гарвардтық дипломмен адамның жұмыс істеу қабілетіне қарай қабылдау керекпіз. Біле берсеңіздер, Netflix деген, ой, Netflix емес, Nestle деген компания бар Алматыда. Олар жұмысқа қабылдау үшін осыған қатты маңызды қарайды. Бірінші адамның қабілеттігін тексереді, екінші ол ағылшын тілі, үшінші психология, сөйтіп алты собеседование өту арқылы жұмысқа кіреді екен. Ал ең қызығы, олар университет бітірген адамдарды алады. Өйткені басқа фирмада істеп келген адамдар басқа өзінің бөлімінен келуі мүмкін де. Сондықтан олар университеттен алады екен, Nestle компаниясы. Өйткені ол сосын тағы оларға қабілеттілігіне қарап арқылы жұмыстарын орындарына орналастырады. Мысалы мен бухгалтер болып барамын Nestle-ге университет бітірген. Бірақ мен креативті ой болуы мүмкін де, сондықтан мені алады да маркетологқа орналастырып қояды. Сондықтан сіздер осылай орналастырсаңыздар, фирмаңыз үлкен жетістікке жетеді. Мынандай бір оқиға бар. Nokia компаниясында істеп жатқан бір инженер телефонға тачпад ойлап шығарады. Сол өзінің жай басшысына барады екен. Мен осындай тачпад ойлап шығардым, Nokia-ға орналастырсақ қалай болады деп. Сөзі басшысы айтыпты, біз кнопкалы телефон шығарып жатырмыз, сенің тачпадың бізге қатты қызық емес деді. Сөйтсе ол жаңағы иерархияда ғой, өзінің бөлім басшысы, бөлім болсын, департамент басшысы, департаментте, филиал басшысына сөйтіп барғанның барлығы керек емес деген ойлап шығарған инженер. Ол сөйтеді де бұл көрмелерге қатысады. Сол көрмелерде жүргенде Стив Джобс кездесіп қалады екен. Стив Джобс бұның патентін $200,000 сатып алады екен, тачпад. Небәрі бір жылдан кейін Nokia-ның iPhone-ның алғашқы телефоны шығады. iPhone 2 деген тачпад телефонмен жаңағы Nokia компаниясында істеген инженердің ойлап шығарған дүниесін Apple компаниясы қолдана бастайды. Сөйтіп осы Apple шыққаннан кейін небәрі 3 жылдан кейін Nokia құлдырайды, өйткені технологиясы ескі болып қалады. Барлығын кнопкадан көріп тачпадқа ауыса бастайды. Nokia олар шығарып қойған телефондарын ол өтпей қалады. Сосын тағы да олар білесіздер, Microsoft-пен бірге шығарамын деп ең соңында банкротқа ұшырайды. Негізгі түпкі мәселесі осы не бір адамның кесірінен болып тұр. Егерде жаңағы инженерді дұрыс пайдаланған кезде қазір біз Apple емес Nokia телефондарын қолданушы едік. Бұның себептері неге осындай сұраққа ұшырайды? Тік басқару жүйесі. Айқайлау деген мағынада ғой. Мөлдірсіз жұмыс нәтижелері ол жаңағы өз қызметкерлерін тығады. Біз осынша объем жасадық, біз осынша сату жасадық деп бұл конфиденциально дейді. Өздерінің вроде анау қызметкерлер қатты жұмыс жасап жатыр, бірақ тапқан табысы аз. Өйткені мөлдірсіз жұмыс нәтижелері жаңағы результаттарын тығады. Қанша табыс түсті, қанша біз саттық, оның бәрін көрсетпейді. Сондықтан біз керісінше көрсету керек. Үшінші мотивация жүйесінің жоқтығынан. Ол жаңа айтып кеттім, тиімділікті ұйымдастыру керек, әрбір қызметкерді мақтап тұру керек, басшылардың міндеттері болса. Ол жаңа мейлі әшейін WhatsApp группада болсын, мақтау керек.
сау атам. Дүрдөлет, красавчик деп. Осы кезде ал келесінде қатты жұмыс жасай бастайды. Сондықтан біз мотивация беріп тұру керекпіз. Сосын фирманың миссиясы мен мақсатының жоқтығынан біз қайда бара жатырмыз, не істеп жатырмыз. Сондықтан осындай қызметкер некомфортно дейді орысша. Некомфортно болады. Мотивациясыз жұмыс істей бастайды. Сондықтан біз мотивация беріп тұру керекпіз компанияның қызметкерлерге. Сонымен біздің сұрақтар тақырыбы осылай бітті. Жеті сұрақты Таити Оно деген Toyota компаниясының инженері ойлап шығарған. Және де Таити Оно бұл Toyota Production Management деген жүйені ойлап шығарған. Toyota'nın özünün olsa bırak Kaizen kuralları bırak özünün iki jüsü var Toyota kampanyasında. Neyse sizler eğer hizmet salasını istediğin mentikten Kaizen kuralları kullanırsınızdır bırak onun atavı başka olurdu öyle. Mesela jana Kazmunaygaz Kazmunaygaz production sistemde jüsü oldu oldu. Yani 8-ci sıratta o Jeffrey Liker деген кісі ойлап шығарды. Американдық тренер. Сонымен қазір Кайзенның алтын ережелерін таныстырам. Сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызды қоясыздар. Бірінші, біз барлық идеялармен жұмыс жасау керек. Егер бір қызметкер сізге бір жақсы идея тастаса, соны жасап көру керек. Жаңағы не сияқты? Nokia'da touchpad ойлап шығарды. Оның тыңдаған жоқ, сондықтан сонда Nokia компаниясы мағұрыс құршады. Сондықтан біз өз қызметкерлеріміздің идеяларын тыңдау керекпіз. Кайдзен мынандай жүйе бар, ұсыныс жасау жүйесі бар. Сол жасаған жүйесі мықты болып жатса, егер біз оған премия бермеске, немесе ол біздің компаниямызға көптеген қаражат келіп жатса, соның бір кішкентай процентін берсек. Ол басқаларына да жақсы идея тастауына да мүмкіндік береді. Бірінші, біз барлық идеяны жұмыс жасау керекпіз. Келесі. Кейінірек өте жақсы жасағанша бүгін жақсы жасау керек. Бізде былай ғой, бір идея шықты, оны неге апару керек? Типография мысалы, бір плакат шығару керек дейік. Оны типографияға апару керек, оны күшті қылып жасау керек, ол маңызды емес. Қолыңызда бір не тұр ма, қағазды соны жазып, шимайлап жасай беріңіз. Кейін ол уақытында өзгереді. Өйткені соны кейін жасайын деп жүргенше ол идеяңыз несі кетіп қалады, сәні кетіп қалады, түк пайдасы болмай қалады. Сондықтан бір идея тұр ма қазір, мысалы осы вебинар бітті ма, ойыңызда не тұр соны жасаңыз. Сосын асықпай жасайсыз. Лао Цзы деген Қытайдың мықты ғұламасы былай айтқан екен. Мың шағым тұратын жол ол бір қадамнан басталады. Ол біздің бірінші қадам. Тренинг болса да, әйтеуір бірдеңке болса да сызып бастай беру керек. Ары қарай ол кейін жақсара береді. Келесі. Кедергілерді себебін анықтау үшін бес неге құралын пайдалану керекпіз. Негізі өндірісте төрт проблема болады екен. Ол бірінші персоналдан, екінші ол құрал жабдықтан, үшінші методтан, төртінші материалдың себебінен осындай бір не сапасы төмен немесе фирманың проблемасы осы төрт жерден шығады екен. Біз осы төрт жаңағы проблема анықтау үшін бес неге құралын қолдануымыз керек. Орысша пять почему. Ол біз көп проблема жету үшін. Мысалы, Нұрдәулет жұмысқа кешігіп жүр деген проблеманы таңдайды. Біз сұраймыз, неге Нұрдәулет жұмыстан кешігіп жүр? Себебі ол кеш жатты. Келесі сұрақ, келесі неге? Неге кеш жатты? Себебі жолда пробкаға түсіп қалды. Келесі сұрақ, неге жолда пробкаға түсіп қалды? Себебі ол жұмыстан кеш шықты. Неге ол жұмыстан кеш шықты? Себебі жұмысының жобасымен жұмыс жасады. Неге осындай жобаны кешке жасау керек? Себебі уақытысында жасамай жатыр. Сондықтан Нұрдәулеттің жұмысынан кешігу себебі бұл уақытысында жасамағандықтан.
Немесе енді әртүрлі проблема ол бастықтың жұмысын жасағандықтан деген сияқты. Түпкі проблемамыз жету керек. Бізде былай ғой, басшылар біреу жұмыстан келді, ол проблемасын сұрамады, штраф қойып тастайды. А бірақ түпкі жері ол басшы өзі сұраған екен де, мен жаңағы документтерім бар, соны жасап бере салшы дегенде. Соның кесірінен ол түндігіне қалған, сол ұмытып кетуі де мүмкін. Сондықтан біз түпкі проблемаға жету үшін осы бес негізді қолдану керек. Сол сияқты ер кісілерге де өте жақсы құрал, мысалы сіздердің жұбайларыңыз шуба алып бер дегенде осы бес негізді қойыңыз. Неге саған шуба керек? Ол айтуы мүмкін, біреудің әйелі осыны осындай алды. Неге оның әйелі? Ол айтады, мақтанады деген сияқты да. Неге ол мақтанады? Мақтанатын нәрсесі жоқ деген сияқты. Значит, мұндай саған шуба алып бермеймін деген сияқты. Бұл бес негізді құралын барлық жерде қолдануға болады. Бесінге құрал түсінікті ма? Белгілер қойып жіберсеңіздер. Дәрістің қалжында бар ма? Қазір. Неге алып бермей жатсың деп шықпасаңыз болды. Бесінге түсінікті, иә? Тағы да түсіндіріп берейін бе? Бұл өте жақсы құрал, барлық жерде қолдануыңызға болады. Мысалы, неге мен мақсаттарыма жетпейдім деген сияқты. Себебі менің білікті құралдар білмеймін. Неге мен керекті құралдар білмеймін? Себебі мен оқымаймын деген сияқты. Сөйтіп өз проблемасын анықтап алуға болады. Мені естіп тұрсыздар ма? Құрметті қатысушылар, аз қалды, аз. Содан кейін біз сіздерге бір сыйлығым бар, соны жіберемін. Жазбасаңыздар болады. Екі сыйлық бар, бұл біреуі бір минутта әдіс, және екіншісі бұл камбан тақтасы. Бұл жеке дамуға және фирмаға қолдануға өте керемет болады. Так, екі слайд қалды, екі слайдтан кейін сұрақтарыңызды дайын десеңіздер болады. Мен әр кезде бұрынғыдан жақсы жасауға болады. Алдарыңыздар, Алматы вентилятор заводы 2007 жылғы және 2017 жылғы суреттер. Не бәрі 10 жылда үлкен жетістікке жетті. Мынау гараж. Рысқұл Петровада гараж болды. Алматы вентилятор заводы сол жерде вентилятор шығарған. Қазір 10 жылда қараңыздар, мынау Қоянқұста үлкен завод салды, іші барлығы кайдзен жүйесі енгізілген. Тағы қызығы, қазір биылдан бастап 2020-да Алматы вентилятор заводы Британияға арнайы вентиляторлар шығарып жатыр екен. Ойлаңыздаршы, Ұлыбритания Еуропадан ас түсіп Қазақстанның вентиляторын алып жатыр екен. Бұл вентиляторлар мұнай шығаратын компаниялар бар ғой, теңіздің ортасын соған арнайы жасап жатыр екен мұнай компаниясына. Қол жеткенге жол бермеу керек, тоқтамау керек. Біз ол болды деп тоқтамау керек. Тағы да адамдарда кайдзен нәтижеге емес, процеске қарай жұмыс істеу керек. Егер біз процесімізді үздіксіз дамыта берсек, біз үлкен жетістікке жетеміз. Бізде былай болуы мүмкін ғой. Бұл 1 миллион теңге таптым деп. Біз нәтиже деп. Нәтиже ол емес, біз 1 миллион теңге табатындай қандай жақсы процестер, үдерістер жасау керек. Ол жаңағы қызмет көрсету сапасы, өнім шығару жағдайы, әр процесті жақсартқан сайын 1 миллион бір ай ойланған нәрсеміз ол бір аптада кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан тоқтамау керек, нәтижеге емес, процеске қарай жұмыс жасай беру керек. Денсаулығымызды 10 адам идеясы бір адамнан білімнен құнды. Сондықтан біз ақылдасу керекпіз. Жаңағы шаблондар бұзу керек. Ой, сен менің подчиненныйсың, сен жұмыскерсің деп, мен сенің қажет жоқ. Олардың идеясы мықты болуы мүмкін. Бұны біз мозговой штурм дейміз. Мозговой штурм арқылы жасау арқылы біз үлкен бір жетістікке жету мүмкінбіз. Даже ауласып тұрған уақытта адамның идеясы да мықты болуы мүмкін. Ол айтуы да мүмкін да. Мысалы, мен мынандай бір жерде көрдім упаковканы. Мысалы,
Қалай біз былай тамақ ішуі мүмкінбіз деді. Бұл жаңа упаковка, жаңа айран ішіп жатқанда, сондықтан біз мынандай упаковка ұсынсақ деген бір идеясын айтса, компания осы идея үшін көптеген қаражат алып келуі мүмкін. Сонымен біздің Кайзен туралы вебинарымыз бітті. Қазір мен сыйлықтарының ссылкасын жіберем. Рұқсат қоямын, Балнұрхан. Сұрақтарыңыз болса, осы жерден қоя беріңіздер, сіздердің сұрақтарыңызға жауап беремін. Тұрды, маған сұрақтарыңыздар. Қазір бір минут, сізге жіберем. Сұрақтарыңыз болса, осы жерге қоя беріңіздер, сұрақтарыңызға жауап беремін. Әзірге дейін. Телеграмға. Презентацияны қалай алуға болады? Енді бұны кіммен сұраңыздар, Балнұр ханымнан. Сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер, сіз барлық сұрақтарға жауап беремін. Қалай өтті, негізі ұнады ма, ұнаған жоқ па? Немесе жалғасын көргілеріңіз келе ма? Мысалы, менде мынандай бір ұсыныс бар, мүмкін жеке дамудағы кайдзен болса, негізі компаниялар тек қана осы кайдзен өндірісте емес, өз жеке өмірінде қолданса да болады. Негізі Майра ханым, қараңыз, сапа жүйесі барлығы осы кайдзенде кіреді. Кайдзен ол таралады, тайм менеджмент, сапа, мотивация, көп деген нелер таралып кеткен. Барлығын осы жапондықтар жүйелеп кайдзен деп атап қойған. Ол кайдзен ішінде философиясы да бар, менеджменті де бар, жүйе де бар, барлығы осы кайдзенде кірген. Кайдзен ол тағы да қараңыз, 80 жылдары кітап шыққаннан кейін олар негізі Тойотаның құпиясын іздейді ғой. Неге Тойота? Өйткені Тойота Америкада жаңадан келген машина тез сатылып кеткен ғой. Ондай Мерседес 5 жыл сатамай жүрген машинасын бір рет келді де сатып жүр. Сөйтіп несін іздейді ғой американдықтар. Бұны алады да Масакиін алады да кітап шығарғаннан кейін мынау екен ғой деп өздерінің жәнелерін жібереді бизнес тренерлерін. Ол жаңа Джеффри Лакер бар, сосын Джозеф деген, Джозеф емес, тағы да Пол Эйкерс деген тренерлер барып, сол жақтан алып келіп, өздеріне қолдана бастайды. Осы Телеграм группада біз бөлісіп отырмыз. Бүкіл дамуына чек-листер алсаңыздар болады. Менің кітабыма кішкене өзімде бар. Сүзіліп, күл ақпараттар бар. Қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақтарыңыз болса, осы жерден қойларыңызға болады. Құрмет қатысушылар. Кішкене күте тұрайық. Құрсыр.
Onur Han, sizde sorularınız varsa tikliklere başlamanız lazım. Телеграм скинулся, может. Болат Мырза, ол телеграмға тек қана біз не жіберіп отырамыз. Керекті материалдар. Біз мына презентация жібере алмаймыз. Мәке алмай ұйық жоғары оқу білім. Қазір ғана вебинар болды алмай ұйықты. Да, Lean, Sigma барлығы осы кайдзеннен шықты. Сіздерге рахмет осылай тыңдағандарыңызға. Жақсы онда сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, сол телеграмнан қоя аласыздар. Жақсы сау болыңыздар.